Әбдеш Іңкәрбекұлы. Анаңның түсін айырып танымасаң, бұл дүниеде таусылмас арман екен. Өмір сыйы кітабынан. 1947 жылы 1,5 жасында анам шешек деген індеттен қайтыс болыпты. Жасым бірден жаңа асқан кез. Еңбектеп жүріп, босағада байлаулы тұрған бүркіттің астына кіріп кетсем керек. Томағасы түсіп қалған ба әлде, аш отырған сәтіме әйтеуір бүркіт мені шеңгелдеп алыпты. Бір аяғымен киген тері тонымнан, екінші аяғымен басымнан бүре ұстап алған. Көрген жұрт баланы өлтірді деп шулай бастағанда, анам жетіп келіп бүркіттің мойнын бұрап, мені тұяғынан ажыратып алып дейді. Бүркіт деген жануар бір нәрсені бүріп ұстаса, аяғы жұлынып кетсе де жібере салмайды екен. Басын 3 қайтара бұрағанда ғана тұяғы босайды дейді үлкендер. Анам осы сырды білетіндіктен ғана мені ажал аузынан аман алып қалыпты. Сол оқиғадан кейін басымның жартысы іріңдеп кетеді. Төреш жездем кәрі-жіліктің айдарын қайрап, сүйектің өткір ұшымен жараны жарып, іріңін ағызып әрең жазыпты. Арада көп өтпей анамның өзіне шешек шығып өмірден өткен. Содан мен жетім қалып, өгей шешенің қолында өстім. Киім кем, тамақ тапшы, тұрмыс тауқыметі көп күндер өтті. Әсіресе таңғы ұйқының тәтті шағында аяқтан жұлқылап оятатыны, қарның ашқанда ала көздене қарап тамақ құйған ыдысты алдыңа тарс еткізіп итере салғаны бала көңілге мұздай боп ұйып қалған. Не айтайын? Әйтеуір ер жетіп, еш жиып, етек жеңімізді жинадық қой. Көкейдегі ең үлкен арман туған анамның жоқтығы. Тым болмаса өң түсін білмегенім жаныма қатты батты. Анамның бауырларын көрсем, өзімнің анамды көргенде сезінер медім деген арман бала күнімнен, көкірегімнен бір кеткен емес. Осы мақсатпен сұрау сала жүріп, анамның төркіні ұлы жүздің Суан руынан Ақша, оның ішінде Сағымбек екенін білдім. Анамның әкесі Нұрпейіс, ал оның ағасы Жанпейіс. Ол кісілердің ұрпағы Сапарбай, Жапсарбай, Әбілқан деген адамдар екен. 1948 жылдары Қорғас ауданындағы Ақсу жағына көшіп кеткен көрінеді. Мен бір анадан 2 ағайынды болыппын. Ағам Төкеш 9 жасында тіл тиіп қайтыс болған. 1 жылда 2 сыныпты бітірген зор оқымысты алғыр бала екен. Біз бір әкеден 3 анадан 21 бала болыппыз. Солардан жалғыз мен ғана тірі қалғаным тағдырдың басқа салған сыны. Ағайыннан да, анадан да жалғыз қалу адамға берілер ең ауыр сынақтың бірі екен. Анамның бауырларын іздеу жолында сұрастыра жүріп, олардың Қытайда емес, 1959-1963 жылдары аралығында Қазақстанға өтіп кеткенін анықтадым. 1982 жылдан бастап екі ел арасындағы қатынас жанданып, байланыс орнаған соң, анамның төркінін табуға тағы да талпыныс жасалды. 1990 жылы немерелес туысымыз Мұхамедханның қарындасы Күшан апай мен күйеу Қожақ Қытайға өтіп, Құлжадағы біздің үйге келді. Екеуі, еліне барған соң нағашыларыңды міндетті түрде іздеп табамыз деді. Сол сөзінде тұрып Қожақ жезде ел аралап, жиын той өлім жітімге қатысқан әр адамнан сұрап жүріп, ақыры анамның інісі Жапсарбайды танайтын біреуге жолығыпты. Сол арқылы нағашыма хабар жетіп, мекен жайын алып, хат жазысып, аз да болса көңілге медет таптық. 1992 жылдың тамызында нағашым Жапсарбай, нағашы жеңгем Әфуза және немере қыздары Жанар үшеуі Құлжаға келді. Нағанамды көрмесем де, көргендей болып жылаған өксігімді баса алмай, қуанышымнан да, қысылғанымнан да жылап тұрып өлеңдетті. Нағашым-ай, жиеннің бір жұрты жанашырай, анамның бір емшектес панассыз-ай, алыстан іздеп келген нағашыма сағынышты білдірдім дәл осылай. Нағашымның тірегі жанашырай, жиенің ұрпағымен алдыңда тұр, біз үшін әркез биік бағасай. Айтайын аз әңгіме, мұңымды шағып, талай азап тарттым ғой жетім қалып. Киім бүтін, тамақ тоқ болмаса да, жақсы ғой жүрсең дағы ұйқың қанып. Тұрасың таң бозынан жұлқыланып, жұмысың бұта жұлып отын алып, ішпейсің сусын тамақ мейірің қанып, ала көздеп өгей ана зіркілдейді, бітірсең де қанша жұмыс өліп талып. Киімің кір қожалақ,
алым жұлым, аяқ қолы жарылған тілім, жастық шақ азаппенен осылайша әр күні жылай жүріп өтті күнім. Анамның түсін біліп қалмасам да, анамның туыстарын көксеп едім, нағашыммен мінекей бет көрісіп, шалқытып мұңға толған көңілім бүгін. Менің қуаныштан жылап тұрып өлең айтқанымды көрген 9 жастағы ұлым нағашыларым айтқан өлеңі. Келемін көк таймен желгендей боп, көңілімде қазақ елін көргендей боп, әкемнің нағашыларын көріп бүгін қуандық, әжем қайтып келгендей боп. Әкем менің кей кезде жабырқайтын, болғандай көңілінде бір уайым, көңілдегі арманына жетіп бүгін кезіктірді нағашысын бір құдайым. Міне, осылай ардақты анамның бауырларын көріп, жүрегім жылып, жаным тынышталды. Нағашымның жиенім деп жас төккенін көргенде, өзім анамның жылағанын көргендей мауқымды бастым. Көңіл түбіндегі шер осылай аз да болса жай тапқандай болды.